Саламатсыздар ма? Біздің кезекті дәрісіміздің тақырыбы структуралар мен бірігулер. Мұнда мынадай жоспар мен мәселелер қарастырамыз. Структура түсінігі, структуралар массивы, структуралар көрсеткіштер, біріктірулер немесе бірігулер, тайп деп құралы битті көрістер. Жалпы структуралар дегеніміз не? Өздеріңіз білетіндей, біз сіздермен массивті қарастырдық. Ал массивіміз ол бірдей типті элементтердің жиынтығы. Ал жалпы программалау барысында бірдей типті емес, әртүрлі типті элементтерді біріктіру мүмкіндіктерін қарастыру қажет болады. Мысалға көріп тұрғандарыңыздай, кітап. Кітаптың авторы, кітаптың аты, жолдық тип, шыққан жылы бүтін сан, беттер саны бүтін сан. Осы мәліметтерді бір бүтінге біріктіру, бір типке біріктіру қажет болсын. Сол уақытта сей тілінде структура қолданылады. Структура дегеніміз бір атпен біріктірілген, бір немесе бірнеше әртүрлі типті айнымалылардың тобы. Структура C++-та структ қызметші сөзімен құрылады, одан кейін тегі жазылады, соңынан структурадағы элементтер тізімі беріледі. Мұндағы тек әртүрлі жаңа тип аты болып табылады және осы типті айнымалыны сипаттауға қолданылатын болады. Берілгендердің жаңа типі структура қалай енгізіледі дегенде, міне, структура book. Book. Бұл book структураның типі. Структура структ қызметші сөзімен қолданылады. Енді мына жоғарыдағы көрсетілген 4 өрісінің типтерін көрсетіп, автор 40 символдан тұратын жол, char титул жаңағы аты 80 әріп символдан тұратын жол, year ол бүтін, беттер саны pages десек, беттер саны бүтін типке жатады. Міне көріп тұрғандарыңыздай, book тегінен кейін фигуралық жақшада мүмкін болатын әртүрлі типті өрістері атап сипатталып көрсетіледі. Сонда структура book тегі немесе аты қалғандары өрістер болып тұрмыз. Бұл жерде біз типті сипаттадық. Әзірге біз айнымалыны сипаттағанымыз жоқ. Енді структурамен қалай жұмыс жасаймыз? Міне көріп отырғандарыңыздай, жоғарыдағы book тегін пайдаланып, struct қызметші сөзі жазылуы да жазылмауы да мүмкін. Ол ненің C++-тың версиясына байланысты. Book тегін немесе тип атауын пайдаланып, V типтіні book қылып сипаттадық. Міне осы кезде жады бөлінеді. Сол секілді V1 структурасын сипаттайтын болсақ, онда өзіміз білетіндей, инициализациялап, өрістерінің орналасуына сәйкес, мәндерін жолдық немесе бүтін сан болуына байланысты, мына жерде атап санап көрсетуге болады. Енді көріп отырғанымыздай, атап санап көрсетуімізге инициализациялардық тағайындадық. Олай болатын болса, V және V1-ге жазбаға немесе структураға орын бөлініп, ал V1 структурасы инициализацияланып, яғни мына көрсетілген фигурал жақшадағы мәндер арқылы тағайындалатын болады. Өрістерді қалай толтыруымызға болады? Өткендегі жолдық типте қолданғанымыздай, str copy мен v автор жолына мына мәнін былайша да көшіріп беруімізге болады. Сол секілді атауында сол немесе меншік деп көрсетуімізге болады. Өрістерді VE 1998 жыл. Pages 223 беттен тұрады. Структура элементтерін нүкте, яғни селекторлық жазба дейді, нүкте операторының көмегімен алуға болатынын көріп тұрмыз міне. VE. Өрістерді клавиатурдан енгізу қалай жүзеге асырылады? Міне, printf авторды енгіз, ал gets біз білеміз жолды енгізу функциясы қай жолды? V структурасының автор өрісінің мәнін енгіз деп жатырмыз. Сол секілді кітаптың атауы, сол секілді шыққан жылы және беттер санын былайша да енгізуімізге болады. Структураларды көшіру қалай жүзеге асырылады? V1 структурасын V2 структурасына көшіретін болсақ, бірнеше элементтері бойынша бірнеше жолын қарастырайық. Мінекей, V2-нің автор жолына V1 автор жолын көшіру strcpy. Немесе меншіктету арқылы да былай көшіруімізге болады. Биттен битке көшіру жағдайында қайдан қайда қанша битті деген кезде memcpy мен мына size book-тың өлшеміне қарай былайша да көшіруімізге болады. Алғашқы екі параметр структураның адресін білдіреді. Немесе
V2 структурасын, V1 структурасына, V1 структурасын, V2 структурасына меншіктетуге болады. Енді структуралар массивын қарастырайық. Структуралар массивы БУК B10, яғни 10 жазбадан тұратын массив. Бұл жазбаны көріп отырғандарыңызды, әрбір жазбаның элементінде жоғарыдағы сипатталған 4 өрісті меншіктейтін түсіну қиын емес. Енді мына итек бірден 10-ға дейін I++ циклы ашып, VI-дің шыққан жылы 2008 VI-ге дейтін болсақ, онда өзіміз көріп отырғандай, мына әрбір V0, V9 массив элементтерінің ішіндегі мына неге бөлінген мәліметтердің ішінен именно мына шыққан жылы деген өрісін әр жазбадағы сол өрісін ғана 2008 мәнімен толтырып шығады. Немесе міне көріп тұрғанымыздай struct books өлшемі берілмеген массив арқылы мәндерін инициализация болады. Сонда көріп отырғанымыздай өлшемі берілмеген мен мына жерде көріп отырсаңыз 3 жолдан тұратын 3 өрістен тұратын немесе 3 элементтен тұратын элементтер жазба структура болатын массивті құрады. Структураға көрсеткіштер. Көрсеткіш келесі түрде сипатталуы мүмкін. Struct, тегі және жұлдызша кешегі көрсеткіштер тақырыптың және айнымалы. Мысалға book жұлдызша p. Сонда бұл жердегі p айнымалысына структураға көрсеткіш p айнымалысына структураға көрсеткіш структураға көрсеткішті меншікте аламыз. Мұндағы пайнамалысы бұл типті структура көрсеткіш деп аталады. Жұлдыз шапы структураның өзі, а оның элементтері жұлдыз шапы селекторлық жазба нүкте ия. Неге мына жақша қаламыз? Алдымен п көрсеткіші қарап тұрған орындағы мәннің мына өрісін ал деген жолды білдіреді. Енді структураға көрсеткіш жиі қолданылатын қысқаша жазу формасы бар. Яғни мына жақшаға алып нүкте қойып отқаннан гөрі мына жердегі айнымалы содан кейін сызықша мына стрелка элементті көрсетуімізге болады. Міне сонда мына жердегі мына жазудың орнына жұлдызша пына жақшағарудың орнына п стрелка автор десек, бұл п қарап тұрған орындағы автор өрісінің мәнін шығар деген сөзді мына форматқа сәйкес шығар дегенді білдіреді. С жолдық мәліметін. Сол секілді титулды, ал слэштіні білесіздер, горизонталь табуляция жасайтындығын. Структуралар массивін сұрыптау. Структуралар массиві болатын болса, онда структура сұрыпталатын бір өрісі, кілтті өріс, мысалға шыққан жылынан, немесе беттерінің санына байланысты. Сұрыптау кезінде структуралардың көшіруіне қалай құтылуға болады? Шешімі. Сұрыптау кезінде көрсеткіштерді қайта қою үшін қосымша көрсеткіштер массивін қолдану керек. Міне көріп тұрғандарымыздай, сұрыптауға дейін мынау P0, 5, 1, 3, 2 болып тұратын болса, сұрыптаудан кейін мына қарап отырыңыздар. Мына 5-ші ішіндегі ең үлкен элементі бар массивті индексі 4. Яғни элементтің мәнін өзгертпей, индекстер арқылы анықтауымызға болады. Осы дүниені жүзеге асыру үшін мына жерде біз экранға шыққан жылымен титулын шығарып жатырмыз. Программада жүзеге асырып көрейік. Міне бұл VN массив, ал бұл PN дегеніміз сол массивтің әрбір элементінің көрсеткіші болып шығады. Және темп деген қосымша көрсеткіш алдық. Цикл үшін EG параметрлерін алайық. Мына жоғарыдағы енгізу мәліметтерін жазбай-ақ қоямыз. Структура енгізу циклда енгізілетін ол белгілі. Көрсеткіштің бастапқы теңестірілуін қарастырайық міне. PI-ге VI массивінің, яғни VI-інші жазбаның адресін меншіктетіп жатырмыз. Сол секілді I-ден N-ге дейінгі барлық массив үшін сәйкес жазбалардың көрсеткіштері енгізіледі. Мәндері, адрестері сипатталады. Енді мына жолдарға қарасаңыз, іштестірілген цикл ашып отырмыз. 0-ден N-1-ге дейін, N-2-ден мына жерде кері, яғни инкремент, декремент, мына жерде инкремент, мында декремент жолымен, яғни мәнін кейін қарай өзгерте отырып, мында шыққан жылдарының мәндерін салыстырып жатырмыз. Сұрыптау үшін салыстыру болатындығы белгілі. Егер P G плюс бірінші элементтің
яғни n минус 2 соңынан санағандағы элементтің мәні кіші болатын болса, онда мына жерде темп көрсеткішінің мәні арқылы көрсеткіштердің орнына ауыстырылады. Кейін сол көрсеткіштерге сәйкес жылдар мен титулдарын шығаратын болсақ, жоғарыдағы алған мысалдың нәтижесін алатын боламыз. Жалпы структураларды біріктірілген кезде олардың қандай да бір өрістерінің мәндері қайталануы мүмкін. Мысал үшін адам деген жаңағы структура құратын болсақ, барлық адамның аты жөні, туған жылы, қызметі болатыны белгілі. Ал кейбір өрістерінде өзгешелік, мысалға адам оқытушының аты жөні, қызметі және оның еңбек жалақысы, беретін сағаттар саны, маман пәнінің аты десек, ал студент үшін стипендия, оқитын курсы, сосын мысалға GPS-ы бар делік. Сонда бір көріп отырғандарыңыздай, егер қандай да бір таблица толтыратын болсақ, онда таблицаның қандай да бір бағандары жалақысы деген жерде студент үшін толтырылмайды, ал оқытушы үшін GPS-ы деген жер, стипендиясы деген жер толтырылмауы мүмкін. Міне сол жерлерде артық орынды не істемеу үшін, жаңағы сырап етпеу үшін үнемдеу мүмкіндігі бар. Ол үшін union біріктіру мүмкіндігі қолданылады. Әртүрлі уақытта, әртүрлі типті және әртүрлі өлшемді объекттерді сақтай алатын айнымалыны бірігу немесе біріктіру деп айтады. Жадының бір аймағында орынды тиімді пайдалану үшін біріктіру синтаксисі мынандай міне: union, мұның да тегі жазылады, union тегі жазылады, мына жерде unprime дедім. Мұның өрістері бар міне: int main, float fman, char sman. Осы үшеуін бір неге біріктіріп main ан деп біріктіріп жаздық. Бірігу элементтерін қолдану синтаксисі төмендегідей: бірігудің аты селекторлық жазба элементі немесе бірігу көрсеткіші мынау жаңағы стрелка элементі. Main айнымалысының ағымды мәнінің типін unType айнымалысына сақтасақ, онда мынадай жолдармен жазуға болады. UnType деп тұрғанымыз бүтін болатын болса, онда main и мәнді шығарамыз дейді. Ал егер мына unType-тың типі float болатын болса, онда мынау үш түрлі көріп тұрсыз ғой өрісінің типтері болып тұрған. Соның шартын тексере отырып, бір өрісте әртүрлі үш мәннің біреуі сақталатынына көз жеткізуімізге болады. Сондай дүниелерді практикада ашығырақ қарастырамыз. Бұны тағы да тоқталатын боламыз. Бірігуді массивтер мен структураларға немесе керісінше енгізуге болады. Структураларға енгізілген бірігу элементтерін іштестірілген структураларға секілді қолдануға болады. Мысалға, мына жерде структура құрайық. Структураның мына жерде тегі бола беруі міндетті емес. Структураны құрып, бірден айнымалыны мына түрде де бірден сипаттап кету мүмкіндігі бар. Мысалға, мына структураның фамилия, char, көрсеткіш жолдық фамилияға, int k, int t, сосын мына жерде union-да in main, char slovo, float fam, f man деген мына үш өрісті біріктір біреуі. Сонда мына структураның fam, k, t деген үш өрісі бар, және мына үш өрістің біріккенінің біреуі мүмкін болатын бірігуден тұрады. Міне осындай төрт өрістен тұратын tab n деген массив құрып жатырмыз. Мұндағы иманды алу үшін tab i, an, p иман деп мына селекторлық жазба былай тізбектелетінін көріп тұрсыздар. Ал слово жолының бірінші символын алу үшін tab i, an, p мына ненің бірігудің атауы айтылып, содан кейін барып өрісі жазылатынын көріп тұрмыз. Слово десек, онда жолдың индексі көрсетіледі. Көрсеткіш алынады. Ал егер слово 0 дейтін болсақ, онда бірінші символын алу мүмкіндігі осылай жазылады. Енді type деп құралы. C тілінде бірнеше компиляторының бірнеше версиясы бар. Версиялардың әрқайсысында типтің, мысалға, біреуінде integer, біреуінде int деп жазылуы мүмкін. Сол бір версиясында жазылған екінші бір программалау тілінде жазылған дүниенің екеуінің арасында үйлесімділік табу үшін type деп құралы бар. Сей тілдегі мәндер типіне жаңа атау беруге мүмкіндік болатын. Мысалға, type деп int бүтін деп атап жаңа тип құратын болсақ, онда бүтін ik дейтін болсақ, мына type деп құралында анықтап келгендіктен де int-тің бұл өзгеше атауы бүтін деп, онда бүтін ik-мызды кәдімгі int ik қылып қабылдайды. Сол секілді бүтін массив деп, өлшем анықталмаған массивті берсек те, бүтін мәнді массив екенін айқындайды.
Мінекей, сіздер білесіздер C++ тілінде стринг типінің жоқ екендігін, ал оның объектісі бар екендігін білесіз, объектілі бақтылған. Бірақ оны біз жоғарғы курстарда өтетін боламыз. Ал мына жерде char типі жолдық тип екендігін, мына жерде жұлдызша стрингті char charды жұлдызша стринг деп қабылдайтын болсақ, әрі қарай мына char жұлдызшаны көрсеткішті жолдық неге көрсеткіш типін стринг деп сипаттайтын болсақ, онда өзге тілде қалыптасқанымыздай стринг p, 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 t, m деген кезімізде бұның жолы екендігін түсінеміз. Енді структураға жады бөлу. Структураға жады бөлген кезде book жұлдызша p бұл өткен сабақтан білетінімізде структураға көрсеткішті сипаттайды. Осы көрсеткішке структуралық типті көрсеткішке орын бөлгізіп, оның адресін p-ға меншіктетуімізге болады. Структураға жады бөлініп, оның адресін p айнымалысына меншіктейді. Сол секілді printf after, енді осы p көрсеткіші арқылы, p көрсеткіші арқылы, мына жерде жұлдызша p жақшағалынғандай қысқартылып жазылу екенін білесіздер, p қарап тұрған орындағы авторды оқы деген сөзді былай анықталады. Так. Кітаптың атауы да сол секілді көріп отқандарыңыздай беріледі. Беттер саны, міне, P беттер санының адресін сканфпен алып енгізіп отырмыз. Немесе, мына P сілтеп тұрған орындағы жылдың жылына меншіктетеміз 208-ді. Мына P көрсеткішіне бөлінген жадыдағы орынды өшіртуімізге болады. Ол үшін delete процедура функциясы қолданылады. Амалы. Динамикалық структуралар массиві. Структуралар массивіне программаның орындалу кезінде жадыдан орын бөлу. Мінекей book, жұлдызша, b. Осы көрсеткіште массивтің адресі жазылады структуралық. Int n, қанша кітап бар, кітаптың санын алдық. Енді массивтің әрқайсысы үшін жаңадан new орын бөлгіземіз. N жадыға, n жазбаға. Енді оның әрқайсысын енгізу үшін массивті енгізгенде цикл ашатыны белгілі. V, i, әрбір элементін иді n-ге дейін өзгерте отырып, мына жерде мәндерін мынадай қылып массивті шығартуымызға болады. Мына мәлімет мәндерін шығарғаннан кейін массивтегі бөлінген жадыны босатуға болады. Delete ба жадыны босатамыз. Жалпы структуралар тақырыбына әрине көп дүниені айтуымызға болады. Бұл жерде көрсеткіштер тақырыбына байланысты екенін байқап отырсыздар. Енді бұған қатысты практикалық мәліметтерді практика лабораториялық сабақтарда қарайтын боламыз. Жалпы қысқаша міне осындай мәліметтер көрсетіліп отырған әдебиеттерден оқи отырып, толықтырып жетілдіруімізге болады. Мынадай сұрақтарға өздеріңізді бақылап сұрап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Қалғанын семинарда толықтырамыз.